Алдағы бір-екі күнде Қазақстанның басым бөлігінде жауын-шашынды болады. Кейбір өңірлерде қатты жел, көктайғақ және қар басуға байланысты көлікпен жүру қаупі көбейді. Бүгін ертең солтүстік аймақтарда боран соғады деп болжануда. Астанада күндіз қар жауады, ауа температурасы күндіз -2, түнде 9-11 градус суық болады деп күтілуде. Дегенмен апта ортасында күн жылынады. Ал елдің оңтүстік бөлігінде осы аптада жауын-шашынды болғанымен ауа температурасы 0-ден жоғары болады. Қазгидрометтің ақпаратына сай, Алматыда осы аптада 5-7 градус жылы болады, апта соңына қарай жауын жауады деп болжануда.